Сәлем баршаңызға, қасиетті Рамазан айы мүбәрәк болсын. Рамазан айында оңай әрі тез, ауызашар кезінде дайындалатын салаттың рецептісімен бөліспекшімін. Арнамнан алыстамаңыздар. Алдымен бізге қияр, жұмыртқа, суда пісірілген, горох, сосын капуста қажет болады. Енді барлық заттарымызды турап аламыз. Алдымен қиярды жарты домалақ етіп турап аламыз. Турап шұңқыр ыдысқа салып алдық. Енді жұмыртқамызды турайтын боламыз. Осылай 4 бұрышты етіп турай берсеңіздер болады. Өздеріңіздің қалауларыңызша басқаша етіп турасаңыздар да болады. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кетулеріңізді сұраймын. Қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қосыңыздар. Жұмыртқамызды да салып алдық. Енді капустамызды да турайтын боламыз. Осылай жұқа-жұқа етіп турап аламыз. Азғантай үйдегі бар заттардан қол жетімді дайындалатын салатты міндетті түрде дайындап көріңіздер. Көктемнің күнінде витаминдерге бай, ағзаңызға пайдалы салат. Енді капустамызға дәм қосар тұзын салып, жақсылап біраз мұжып аламыз. Капустамыз қаттылау болса, енді оны да жұмыртқамыздың үстінен салып, капустаның үстінен дайын горохты салып, оның үстінен майонезімізді құйып, жақсылап араластырамыз. Азғантай қара бұрыш сепсеңіздер де болады. Дәміне қарай. Мен осылай қара бұрышты септім. Қара бұрыштың иісі шығып, дәмде ерекше болып тұрады. Тұзы шамалы аздау екен, мен тұзды да азғантай қосып жібердім. Міне салатымыз да дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Отбасыңызға, қонақтарыңызға, балдарыңызға ұнауы сөзсіз. Витаминге бай салатымыз дайын. Ас болсын.